Bravo. Bravo. Değil. Mikrofon bozulmaz. Evet. Sayın. Саламатсыздарма, құрметті әріптестер. Мен нөмір 18 колледж өндірістік оқыту шебері Мусинбек Нұрлан болам. Бүгінгі онлайн семинарға қош келдіңіздер. Бізге бізге осы онлайн семинардың негізгі тақырыбы әдістемелік шеберлік және кәсіби біліктілік жайлы. Бізде бүгінде үш баяндама оқылады. Бірінші, бүгінгі бас маман, ертеңгі бас маман асты. Бірінші, мен өзім өндіріс шебері Усинбек Нұрлан. Одан кейін, екінші, автокөлік жөндеу слесары бойынша баяндама сөйлеген азамат және біліктілікті арттыру бойынша Бекбосын, арнайы пән оқытушы Бекбосын Нұрлан ағай. Бүгінгі жас маман, ертеңгі бас маман. Білім беру жүйесінің маңызды саласы мамандар мен жұмысшыларға кәсіптік білім беру, яғни олардың біліктілігін көтеру, бәсекелестікке қабілетті болу үшін кез келген білім ордасы, колледж болсын, универ болсын, барлығының бір мақсаты
бәсекелестікке қабілетті, білікті маман даярлау болып табылады. Жаңа заман ағымына сай білікті мен білімі мен біліктілігін шыңдай білетін бәсекеге қабілетті және заманауи техниканы және технологияны меңгерген студенттер дайындау үшін әр колледж немесе жаңағы университет ұйымдары өздері әртүрлі инновациялық технологияларды қолданып жүргені мәлім. Жаңа технологиялық әдістерін оқып үйренудің негізгі мақсаты, біріншіден ол жаңа технологияны оқып үйрену. Екіншіден меңгеру арқылы оқытушы мен өндірістік оқыту шебері интеллектуалдық, кәсіптік, адамгершілік, рухани қабілетінің қалыптасуына әсер ету. Үшінші, өзін өзі дамытып, оқу тәрбие үрдісін тиімді ұйымдастыруына көмек көрсету. Жаңа заманға жаңаша маман қажет болғандықтан кәсіптік білім беру оқу орнында жұмыс істейтін әрбір оқытушы мен өндірістік оқыту шеберінің міндеті білімді және білікті толыққанды маман даярлау. Бәріміздің мақсатымыз сол. Инновациялық технологиялық пайдалану бұл өмір талабы болып табылады. Инновациялық технологияны жаңа білім парадигмасын өмірде жүзеге асырудың құралы ретінде қарастыруға болады. Ол студенттердің білім сапасын арттыруға және өздігінен ізденуге, одан кейін ой санасын дамытуға мүмкіндік береді. Оның инновациялық технологиялар пайдаланудың тиімділігі әдіс тәсіл амалдарын ұтымды таңдау арқылы студенттердің сезіміне ынта ықыласына әсер ету және қызығушылықтарын арттыру. Кәсіптік білім беру жүйесінің негізгі міндеті белгілі бір көлемді біліммен шектелмей алынған кәсіптік білімді адам өз қажетіне өмірдің нақты жағдайларына қолдана білу, яғни өз ісінің шебері болып өзінің керекті жағдайына пайдалану. Осы орайда мен өз тәжірибемде мынандай мақсаттарға қол жеткізуге тырысамын. Студенттердің шығармашылық қызметін дамыту, өз бетінше жұмыс істей білуге үйрету, топтаса жұмыс жүргізе білу, студенттердің ой қиялын дамыту. Бірінші, сабаққа қойылатын талап ол студенттерден үлкен шеберлік талап етеді. Ең біріншіден студенттер өндірістік оқыту шеберханасына келген кезде ең бірінші еңбек қауіпсіздігін қатаң сақтау керек. Бұл еңбек қауіпсіздігі бұл заңдылық жүйе. Практикалық оқу өндіріс кезінде еңбекті қорғау және өте зиянды өндірістік факторларды, адам ағзасына әсерін, олардан қалай қорғану әдістерін, құрал саймандармен қалай жұмыс жасау керек екенін, олардың өрт және техника қауіпсіздігін сақтауды бірінші оңтайлы шешім етіп, соларды түсіндірме жұмыстарын жүргізу керек. Қарасаңыздар, мына өндірістік оқыту шеберінің мамандық шеңберіндегі біліктілігі, білімпаздығы, жүріс тұрысы, мәнері, жан дүниесі, кескін келбеті, оның сабырлығы мен ақылдылығы студенттерді өзіне тартып тұру керек. Студенттер еңбегін ұштастыра отырып, шебер өз жұмысын дұрыс ұйымдастыра білу керек. Сын тұрғысынан мен ойлау бағдарламасына қарасаңыздар мынандай мақсаттар қойдым. Бірінші, студенттерді ойландыруға. Екіншіден, өз ойларын ашық айтуға. Үшіншіден, дұрыс сөйлей білуге. Және төртінші, өз бетімен ізденіп жұмыс істеуге. Бесінші, шығармашылығын дамытуға. Осы мақсатпен жұмыс істей отырып, олардың ойлау және сөйлеу қабілеттері әртүрлі студенттермен өздері ізденіп, топқа үлесін қосуға тырысатын және оларға ойларын ашық айтуға бейімделген байқадым. Сонымен қатар бұл әдісті қолдануда студенттердің қызығушылығы оянады. Қызығушылықты оятуда студент қарастырып отырған тақырыптан не біледі, не өздерінің ойларын анық айта алады. Мағынаны ажырату нақты тақырыбы мен сұрақ-жауап арқылы өз беттерімен ойларын айтуға және тапсырманы орындауға бағыттаймын. Қарасаңыздар, мына жерде түсіндірме жұмыстары ең бірінші ол жерде макетте көрсетеміз. Мына жалпы құрылысы, қарасаңыздар, мына жерде тежеу жүйесінің жалпы құрылысы көрсетілген. Ар шеттеріңізде мынау жарықтандыру жүйесінің,
maketine birinci onun kanday jumus atkaratını tüsündürüp ar qaray kerek kanday tahırıp boyunca sol jaylı sol jürdegi jağı kural saymandar sol jürdegi kerek jabıtlar misal kozgaltkış bolsa kozgaltkış solardı şaşıp jinal retretin ben oların jağı kurulusu jaylı tüsündürme jumustarın jürgüzemiz. Негизинде практикалык сабак өткөн кезде мен мындай әдистерди колдонам. Биринчи, студенттердин чыгармачылыгын дамытуу, өз беттеринче орындауга тапшырма берүү жана алардын белсенділігін арттыруу. Оларда жекелей жана жуппен болмаса топпен жумуш жүргүзүү. Яғни, жекелей деген ол өзі ынтасы бар адамды жаңағы жыл сайын өтетін World Skills сайысына дайындау жумуштары жаңағы жекелей жуппен топтай жумуштар жүргүзүү. Өткөнү бул студенттин не пайымдай билетин, өткөн материалды жана канчалыкты меңгергендигин аныктауга мүмкүндүк береди. Мен өз тажрыйбемде алардын багалау жумуштарын, алардын калай издөө дагытысын эскере отуруп жана өткөн тахырыптагы не өткөнү тууралуу түшүндүрмө үй тапшырмасын сурау аркылуу биринчи ол жайлы жалпы маалыматтар билип алабыз. Мына жерде өндүрүштүк окутуу кезиндеги мына түшүндүрмө жумуштары студенттердин кабилети менен кабылдоо меңгерине карай практикалык билимин сараптоо деңгээли мына келеси параметрлер боюнча жүргүзүлөт. Биринчи, эң биринчи эмгек жана техника каупсуздугун сактоо билүү биринчи. Экинчи, тахырыпты кабылдоо дарежеси. Үчүнчү, колдонулатын курал жабдыктарды билүү. Ол кай курал жабдык кай кезде колдонулатыны. Төртүнчү, практикалык жумушту орундоо дарежеси. Мүмкүн бешинчи, ойлоо кабилети. Алтынчы, жаңа тахырыпты меңгерүү кабилети. Осу параметрлер боюнча жүргүзүлгөн практикалык сабак барысында студенттер өздөрү не көрдү, нени байкады, кандай натыйжа алынгандыгы жөнүндө аңгимелеп өз ойларын айтады. Биринчиден, ол студенттердин эңбек жана техника каупсуздугун билүү, өз жумуштарын механикалык тургудан жасаганда жарахаттанып алмаш үчүн жана каупсуздук техникасын сактоодо өндүрүштүк жарахат алуудун себептерин жана толуктай кандай сабак өтүлөт, сол жайлы өздүн түшүнүгүн айтууга болот. Экинчиден, тахырыпты кабылдоо дарежеси барысында студенттердин өздүгүнөн изденүү, логикалык дамуу, ол өзүнүн жаңагы, яғни автокөлүк жөндөйтүн слесар мамандыгы боюнча өзүнүн мамандыкка деген кулшунусун арттырады. Өндүрүштүк окутуу сабагында колдонулатын курал жабдыктарды ажырата билүү, ар берилген практикалык жумуштарга сай колдонуп, дал орундоо дагытысын калыпташтырады. Практикалык жумушту орундоо дарежесинде студенттер мамандыгына деген кызыгуучулугу артады. Олар ойлоо кабилетине нактылап жүйөлүү түрдө талкуулай биледи. Осындай тажрыйбелер аркылуу студенттер билим менен дагды ойлоо кабилетин, чыгармачылык изденисин бакылауга биршама кол жеткизүүгө болот. Кортой айтканда, студенттердин кәсибий мамандыкты ийгерип, өз бети менен билим алуу, чыгармачылыгын дамытуу, таанымдылык белсенділігін арттыруу, өз билимин жетілдіруу, ойлоо кабилетин қазіргі заман талабы болып табылады. Енді біз мынау 22-ші, 12-ші қазан мен 23-ші қазан аралығында мынау қарасаңыздар, World Skills стандарттары бойынша аймақтық чемпионаттарды ұйымдастыру және өткізу процестерінің негізгі аспектілері тақырыбында онлайн курстан өзіміздің бұл жерде жаңағы World Skills-тің стандарттары жайлы, ол өзінің колледжінде өткізген кезде қандай құрал саймандар керек, қалай бағалау критерийлері жайлы түсіндірме жұмыстар бізде жүргізілген болатын. Осыдан осы жерде өткен апайларға рахмет айтамын, түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Сұрақтарыңыз болса, айтыңыздар. Онда мен келесі сөзді өзімнің әріптесім төлеген азаматқа берем.
болсун. Амин. Саламатсыздар ма, урматтуу аттестер? Сурак берүүгө боло ме? Коюңуз, коюңуз сурагыңыз. 18 коллежде өндүрүш окутуучу. Жок, арнайы пандан окутуучу ма? Мен өзүм өндүрүштүк окутуу чебери, автокөлүк жөндөө слесары маман биликтилиги боюнча өндүрүштүк окутуу чебери Учинбек Нурлан болом. Ага. Нуреке мындай, мен сурап, силер өндүрүш сабакты өтөсүздөр го, азыр таңда да өтүп атасыздар ма? Азыркы таңда энди азыр биринчи курс студенттери гана бизде окуп жатыр да, 2 мен 3-чү онлайн форматта, 2-чү мен 3-чү курс. Бизде өндүрүштүк сабакты, мисалы, тагырып боюнча кандай тагырып келет, сол жайлы өзүбүздүн шеберханабызга барып түшүндүрмө жумуштарын жүргүзүп, мына видеороликтер түшүрүп, сүйтүп, Smart Nation платформасына жүктөйбүз. Мисалы, бүгүнкү козголуш тагырыбы болсо, кылмакчы болгон сурагым мынандай эле. Жанагы өндүрүштүк окутуу сабагын өткөндө сиздерде 25 окуучуга өндүрүштүк сабак өтөсүздөр, солай го, я? Я. Кандай адиспен 25 окуучуга сол өтүлөтүн сабакты бөлүп бересиздер, калай өтөсүздөр дегеним го. Кандай адиспен? Энди бизде кандай адиспен болгондо, мындай биринчи келгенде жанагы биринчи теория жөнүндө түшүндүрмө жумуштар жүргүзүлөт сол 25 студентке. Мисалы, эмне тагырып өтүлөт бүгүнкү? Видео уроктор жанагы жанагы осылай слайд түрүндө түшүндүрмө жумуштар жүргүзүлөт биринчи. Одан кийин жанагы топ-топко бөлүп, сол тагырып жайлы жанагы негизи звеноларга бөлүп, 3 звеноға бөлүп, ары карай мисалы бизде жанагы өзү сол тагырыпка сай курал жабдыктарды бөлшектейди биринчи звенолор, экинчилер сону калай бөлшектегенин түшүнгөн көрсөтөт. Одан кийин экинчи жанагы нелер звенодагылар жыйнау жумуштарын жүргүзүп, звеного бөлүнүп солай өндүрүштүк сабак өткөрүлөт бизде. Сол звено менен 25 окуучуну, студентти камтый аласыздар ма? Мен сонун өзүмөк болуп атканым. Енді бізде бар... Үш жүйені болса, сізде... Енді нандай ғой, қараңыз, енді қамтығанда 5-5-өден бөліп істейміз ғой, енді өткені бізде барлығына тақырыпқа құрал жабдықтар қаз барлық жерде жеткіліксіз ғой. Сол түшін бөліп-бөліп бөлемізді, сонан кейін түсіндірме жұмыстар жүргізіледі, мысалы, 3 жүйені 15 адам бөлеміз. Кийин алар отургандан кийин кайтадан 10 адамды тагы да бөлөмүз. Ал бирден бөлүү кыйындоо болот. Өткөнү ар звеного бирден бир такырыпты. Мен айтпакчы болгон бир такырыпты бөлөсүздөр ме? Жок, 3 звеного 3 такырып боло ма бир күндө? Жок, бир күндө бир такырып болот, 3 күндө. 3 звеного бир такырып болуп, бир сабак болот. Бир сабак көрдү, 3 такырыпта калай бир сабакта 3 такырып өтө алмайбыз го. Жок, 3 звено айналып, бири-бирине жагы бөлүнгөн 3 звеного бөлгөндөр бир күндө 6 сааттын ичинде сол такырыпты меңгерүү керек го, дурус па? Иә. Вот. Ал эми сиз бир такырыпты 3 звеного берсеңиз бир күндө, сону жоспар боюнча үлгүрө аласыз ба дегеним го. Энди такырыптын кыйындыгына карай болатын болсо келеси сабакка калдырабыз, үлгүрмөсөк энди, өткөнү бала калай жыйнап чыгады, калай бөлшөктөй, соган да байланыштуу болот го. Үлгөрөт, мисалы, оңой такырыптар, мисалы, стартер, генератор, кичинекей бөлшөктөр болсо, шашып жыйнау оңойлоо болот да. Ал энди үлкөн козголгучтун жалпы бөлшөктөрүнүн өзүн шашып жыйнау үчүн бир аз убакыт керек. Сол сыякты ол үлгөргөнүбүз үлгөрөбүз, калган келеси сабакта келесинде энди үлкөн такырып болмойду го, баары бир. Тек үлкөн такырыптар постоянно үлкөн үнөм боло бермейди го. Содан кийин келесиде өткөрүлөт. Мынау келеси баяндаманы өзү жерде төлөгөн азаматка берсек. Саламатсыздар ма, әріптестер, қайырлы күн.
Бүгүнгө сабактын бүгүнгө айтатын баяндамабыз автокөлүктү жөндөө шебери дегенimiz сырттай карап текшерүү жана куралдык башкаруу жол менен автомобилге техникалык диагноз коёт. Автомобилге убактылуу жана сапалуу техникалык кызмет көрсөтөт. Автомобилди жана онун бөлшектерин жөндөөдө жүзөгө асырат. Техникалык текшерүүдө жүзөгө асырат жана де. Автомобилдин баардык кошулуштарын, тетиктерин жана электр жабдыктарын жинайт. Өлшектейді, айыр бастайды, механизмдерін реттейді және қажет болса ақаулы бөлшектер мен тетіктерді айыр бастайды. Автомобильдің оның агрегаттарының жүйелері мен механизмдерін техникалық ақаусыз пайдалануға жарамды күйде болуын сүйемелдеп отырады. Келесі мамандыққа сипаттама дегеніміз техник-механик мамандығы автомобиль көлігін пайдалану саласында әмбебап болып табылады. Олардын кәсіби даярлығына сәйкес техник механик не болды? Демонстрация қойма. Демонстрация деген ол. Қазір күте тұрыңыздар мына жерде. Енді Енді бастық. Келесі тема астамайын ба уже? Жоқ, астамайын астамайын. Астамайын астамайын деп отыр. Саған көрсетпеді ғой. Көрсетпеді ма уже? Енді. Саламатсыздар ма әріптестер. Менің есімім Төлеген Азамат. 18-ші колледждің өндірісті оқыту шебері боламын. Автокөлікті жөндеу шебері дегеніміз сырттай қарап тексеру және құралдық бақылау жол мен автомобильге техникалық диагноз қояды. Автомобильге уақытылы және сапалы техникалық қызмет көрсетеді. Автомобильді және оның бөлшектерін жөндеуді жүзеге асырады. Техникалық тексеру және де олды жүзеге асырады. Автомобильдің барлық қосылыстарын, тетіктерін және электр жабдықтарын жинайды. Бөлшектейді, айырбастайды, механизмдерін реттейді. Және қажет болса ақаулы бөлшектер мен тетіктерді айырбастайды. Тағы да автомобильдің оның агрегаттарының жүйелері мен механизмдерін техникалық ақаусыз пайдалануға жарамды күйде болуын сүйемелдеп отырады. Келесі мамандыққа сипаттама дегеніміз техник-механик мамандығы автомобиль көлігін пайдалану саласында әмбебап болып табылады. Олардың кәсіби даярлығына сәйкес техник-механик техникалық және технологиялық құжаттамаға бастапқы өндірістік білікті басқару, техникалық қызмет көрсету және автокөлік құралдарын жөндеу саласындағы күрделі техникалық жүйелердің жұмысын кәсіби қызметін жүзеге асыру деп аталады. Механик деген қолданбалы немесе теориялық механика саласында жұмыс істейтін маман оларды өндірістік объектілер мен эксплуатациялық механикалық жүйелерге немесе әр түрлі құрылғыларға техникалық қызмет көрсетеді. Жұмысшы механиктер автомобильге техникалық қызмет пен жөндеу автомобильдің техникалық жағдайын көмекші немесе арнайы диагностикалық жасайтын құралдармен жұмыс жасай алады және автотранспортты басқара алады. Кәсіби дайындығына қойылатын талаптар. Автокөлікті жөндейтін слесары қауіпсіздік техникасын, жөндейтін жабдықтарын, құрылысын, агрегаттар мен автомобильдерге қажет өңделген материалдарды, коррозияға төзімді майлау мен майларды, тұрған бөлшектерді қалпына келтіру жолдарын, техникалық сипаттамаларды, механизмдер мен жөндеуден кейінгі құрылғыларды, құрылғылардың дәлдігін немесе классын және оларды арнайы өлшегіш құралдармен өлшеу техникасын білуі тиіс. Математика мен физикадан білімі болуы өте қажет. Бөлшектеу және ол механизмдердің құрастыруға қабілеті болуы қажет. Келесі айтатынымыз маманның жеке ерекшелігіне қойылатын талаптар. Техник-механик мынандай жеке физикалық қасиеттерге ие болуы керек. Бірінші, төзімділігі мен күші, көру қабілеті жоғары, және екінші, жеңіл қозғалатын білектердің немесе саусақтардың жіңішке бұлшық еттердің сезімталдығы, үшіншіден, жақсы есте сақтауы,
байыпты назар аудару, сондай ақ бақылаушы шыдамды, тәртіпті және жауапты авариялық дабылдарға тез әрекет ету қабілеттілігі болуы қажет. Және де өндірісті оқытудың мақсаты. Бірінші, анықталған мамандық бойынша білім алушының бойында негізгі кәсіби шеберлікті қалыптастыру. Екінші, өндірістік оқытудың негізгі бұл оқу тәрбиелік мәселелерді шешу жолындағы оқушылардың өндірістік еңбегі. Және де өндірістік оқыту негізінде қалыптасқан негізгі түсініктер. Біріншіден, білім негізінде студенттердің пән туралы түсінігі, табиғат және қоғам заңдылықтарын педагогикалық үрдіске бағытталған өзіндік білім және өмірлік тәжірибе түсініктерін қарастыруға болады. Екіншіден, білік дегеніміз бұл студенттердің ақылды түрде еңбек әрекеттерін орындауға, мәселеге байланысты орнықты нәтижеге қол жеткізуге дайындау деп аталады. Және де үшінші, дағды дегеніміз бұл кейбір компоненттерді көп орындау, қайталау нәтижесінде автоматты түрде жоғары дәрежеде орындайтын біліктіліктің бір түрі. Басқаша айтқанда, дағды бұл білімдерді автоматты түрде жеткізу. Төртінші, өндірістік оқытудың формасы бұл оқу тәрбиелік үрдісті ұйымдастыру әдісі. Студенттердің оқу өндірістік әрекеттерін анықтау, осы әрекеттерге басшылық жасау және де сабақ құрылымы деп аталады. Келесі айтатынымыз өндірістік оқытудың негізгі талаптары. Бірінші, мазмұны мен мақсатының анықтылығы. Екіншіден, сабақ өтілетін студенттердің тұрақтылығы мен біртұтастығы. Үшіншіден, уақыты анық және белгіленген болуы қажет. Төртіншіден, өткізілудің жиілігі. Бесіншіден, ұйымдастырудың анықтылығы болуы қажет. Өндірістік оқытуда шебердің басқарушылық рөлі басты рөлде болады. Мазмұны бойынша өндірістік сабақтар мынандай типтерге бөлінеді. Еңбек әдістері мен операцияларын оқу сабағы, және де кешенді жұмыстарды орындау сабағы, бақылау сабағы бұл өткен сабақтардың нақты әдістемесін анықтауға мүмкіндік береді. Өндірістік оқыту сабағы теориялық оқыту сабағында қарағанда жеңіл және негізгі үш элементтерден тұрады. Олар бірінші кіріспе нұсқау, негізгі бөлім, қорытынды ағым деп аталады. Келесі айтатынымыз өндірістік оқытудың ұйымдастыру формасы. Бірінші фронталды, топтық, шебер барлық студенттермен бір уақытта жұмыс жасайды. Сабақтың мақсаты барлық топ студенттерге ортақ. Екіншіден топпен оқытушы бөлінген топпен бір уақытта жұмыс жасайды. Әр топтың оқу өндірістік мақсаты болады. Және де жеке дара оқыту, үшінші жеке дара оқыту жеке өткізіледі. Назарларыңызға рахмет. Келесі боп баяндаманы ары қарай жүргізетін әріптесім Бекбосын Нұрлан. Нұрлан ағай, бастамас бұрын мен бірдеңені сұрап алайыншы, рұқсат болса. Иә, сұраңыз. Саламатсыздар ма? Саламатсыздар ма? Құрметті әріптестер, мына айтылып отқан теория бұл практикум емес сияқты ғой. Теориялық материалдар негізі сабақ барысында қамтылмайтын нәрсе ма? Бұл жаңа нәрсе ма? Жоқ әлде сабақтарда айтылып жүрген, қолданып жүрген? Теорияда ол практикада айтылатын нәрселер ғой бұлар, қолданыста жүрген. Онда бұл жерде әдістемелік біліктілікті жағы мына жердегі тақырыпқа сай айтатындарыңыз шеберлігі қай жерде көрініп тұр енді? Құрметті әріптестер, енді бұл тек жағы мына 18 колледждің нелеріне емес. Жалпылама қойып жатыр ма? Енді сіздерде колледждерде осы мәселелер қаралатын, айтылатын нәрселер ма? Автомеханик бойынша. Әріптестер.
Құрметті қатысушылар. Я, тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Жағы айтылып жатқан теориялар жаңа нәрсе ма, жоқ әлде күнделікті қолданып жүрген, сабақта қолданып жүрген методика ма? Бұл айтылып жатқанның барлығы сабақта қолданып жүр. Бұл теориялық жағынан. А практикада және қосымша материалдар болу керек қой. Мына семинардың тақырыбыңыз семинар практикум ғой. Бұл жерде ешқандай практика көріп отқанбыз. Енді практикалық жұмысты соң көреміз. Оны оның практикалық жұмысы өтсем ба? Балдар онлайн форматта отырды. Қазір айтып болсын да. Жалғастыра беріңіз, ағай. Жоқ, теория ма? Сізге теория ма? Жоқ, мен теория емес, өндірістік. Теория ғой, теория. Арнайы пән мұғалімін. Саламатсыздар ма? Тақырыбы оқытушының кәсіби біліктілік арттыруының негізгі мақсаты жөнінде теориялық сабақтан. Бүгінгі күн оқытушының біліктілігін арттыруды жалпы қоғамдық мәселе ретінде қарастыру қажеттігі туған кезең. Себебі білімді тереңдету, молайту, жетілдіру, арттыру жеке басы үшін ғана емес, қазіргі қоғамға қажет әрекет деп қабылдау керек. Бұл оқытушының өз қызметінде табысқа жетуін ғана көздемейді. Оның аясын одан әлдеқайда кеңірек қарастырған жөн. Еліміздің бүгінгі мен ертеңі өскелең ұрпақ еншісінде. Ал осы ұрпақты бүгін таңда жан-жақты, терең білімді, интеллектуалдық деңгейі жоғары, өз бетімен ізденуге қабілеттетіп қалыптастырудың бірден-бір жолы ол білім. Алушыны шығармашылыққа жетелеу. Бұл оқытушыдан терең біліктілік қажет етеді. Себебі шығармашыл ұстаз ғана шығармашыл тұлғаны қалыптастыра алады дейді. Бүгінгі қазақстандық білім беру ұйымдарында қоғамның қарқынды дамуына ілесе алатын заман талабына сай ойлайтын ғылыми әдістемелік білімі жеткілікті педагогика мен психологияның терең меңгерген ізденімпаз оқытушы қажет. Бұл оқытушының кәсіби шеберлігінен көрінеді. Ал басқаша айтқанда білім алу үдеріс оқытушының дайындық деңгейі мен мамандық сапасына үлкен талап қояды. Ол оқытушының өзін өзі дамуына, өзіндік білім алуына және өздігінен шығармашылық түрде қызметтерін іске асыруға мүмкіндік береді. Оқытушының кәсіби біліктілігі оның іс-әрекетін тиімді болуының теориялық және жалпы әдістемелік негізгі болып табылады. Оның кәсіби білігі оның практикалық қызметінде іске асырылады. Сондықтан ол оның жалпы педагогикалық әдістемелік біліктілігімен дағдысымен тығыз байланысты. Біліктілікті арттыру курстары арқылы оқытушыларды жетекшілік, жетекшілік, бағыт берушілік, ұйымдастырушылық, түзетушілік әрекеттерді арттыруды үйретеді. Оқытушының осындай әрекетіне білім алушы да бойындағы бар білімін көрсете байланыс жасағанда ғана сапалы нәтижеге жетуге болады. Оқытушылардың өз білімдерін жүйелі көтеріп отырулары. Олардың шығармашылықпен жұмыс істеуіне ықпал ететін негізгі фактор. Оның оқытушылардың кәсіби біліктілігін қалыптастырудан алатын орны ерекше. Біліктілік деп қандай да бір еңбекті түріне дайындаудың дайындық дәрежесінің деңгейін айтады. Кез келген қызметкер біліктілігін ұдайы жетілдіріп отыру қажет. Оқытушылардың біліктілігін жетілдіру екі бағытта жүргізілуі тиіс дейді. Бірінші бағыт. Оқытушылардың кәсіптік ұжым жұмысының мәнін үйлесімді өзгерту, яғни күтілетін нәтижеге жету үшін оқу үрдісін шығармашылықпен үйлестіру. Екінші, білім беру барысында оқытушылардың зерттеушілік бағыттағы қызметін күшейтуге байланысты оқытушыдан кәсіптілікті кеңейтуді талап ету. Білік арттырудың негізгі аспектілерінің ішінен мынарды бөліп алуға болады. Бірінші, қызметтік мақсаты, міндеті, жұмыс мазмұны, формасы, әдістер және нәтижесі. Екінші бұл мазмұндық, әдістемелік, ғылыми теориялық, білімді практикада қолдана білуге жағдай туғызу.
Üçüncü, baskaruşılık, taldau josparlau, uyumdastıru, baklau, tanıp bilu. Osu üç aspekt boyunca biliktiligin jetildirgen okutuşu öz kizmetine talap dengeyinde karaytını belgili. Jaŋa farmasiyadagı ustaz bul izdenimpaz, özüne talap koya biletin, kasibi, kuzurluk jäne şeberlik dengeyi jogarı, ruhu biyip, daralı sapaları jetilgen şıgartau biyik maman. Osıgan oray okutuşlardı oku tarbiye jumısın jürgüzüde mınalar toptarga bölüp karauga boladı. Birinci, pändi okutuudu jaksı mengerip, sabakta otumdu adistir arkılı elüülü natijege kol jetip jüredi. Osılardın kaysısı öz jumısına sın közben karap, okuganın, bilgenin, körgenin, şarmaşlıkpen damıta student bilimnin dengeyine damu derecesine karı jetildire koldanladı. Ekinci, baspasözde jarayalanıp, baspalardan şıgıp jatatın adistemelik engbeklerdi saralap, öz yetkanasında korutup, koldanu belsendilige jetispeydi. Olardın birazına jaŋalıkka, tosırkay, kışarvaşlık keyde, jetemän bermeuşlük psikologiyası tän. Üçüncü, özlerinin jumıstarına, teoriyalık jağınan da, adistemelik jağınan da taldau jasay bilmegendikten, özünün de, özgenin de şarmaşlık ösü dengen bölşerlemey almaydı. Okutuşunun öz denisi, öz izdenisi, tolganısı, işte şiruğu bolmagan son, boydağı belsendilik kelip, tın pikir tuumaydı. Jaŋa bilim beru, bul jaŋa bilim men dağdını mengere şarmaşlık kabiliyeti joğarı, derbes izdeniz, nätijesinde ilerli meselelerden şeşimine kol jetkizetin, oylau kabiliyetmen erekşelenetin tulganı kalıptasuudu öküzdeydi. Bilim, bul adam sapalarının özgeruin, baskaratın ürdüs bolgandıktan ol pedagogikalık mamandıktın kasibi biliktilik kabiliyetlerin damıtuğa bağıttaladı. Sonduktan adamdı ömür sürü barısında özgeruge älevette jetetin aşık jüyede деп қарастырғанымыз жөн. Ол белгілі бір саладағы маман болғандықтан адамды маман тұрғысынан қарау біліктілік ұғымына шығарады. Біліктілік бұл білімді меңгерудегі тәжірибедегі біліктілікті, құндылықты бейнелейтін жалпы қабілеттілік. Енді әріптестер 2000 жылдың тамыз аралығында 78 сағаттық қашықтан оқыту, онлайн арқылы қашықтан оқыту біз курсын оқыдық. Түркістан қаласында бұл үш тілде болды. Кирилл, Тибет. Бұл үш тілде ағылшын және орыс, қазақ тілін біріктіріп өту жөніндегі сабақ жөнінде біз дәріс алып, осы сертификатты алдық біз. Сұрақтарыңыз болса, қойыңыздар. Нұреке. Sizge koyatın bir sorağım bar edi. Mınau kilil sabağın paylanıp jatırsızlar mı? Oku ürdesinde. Oku ürdesinde baldar kazir jadayda biz koldalıp koyan joqpız. Agar buŋ alında paylanganbız üç tilde. Aş sabaqta koldandık, kadimdi kündelikte teoriyalı sabaqta koldandık. Kazir ötkeni bizde arnay pän men arnay pän bolgandan keyin ekinci kursta bolat. Üç tilde öt. Kanda aytıp jibere alasız ba? Qalay qoldanıp atsızlar so üç tilde? Özleriniz qanday adispen qoldanıp atsızlar? Sonu bir iki ağız aytıp jiberesiz ba? Dan yaxşı. Mısalı, tağırıp boyunca qozğaltış keletin bolsa, arnay pen avtomobil qurulumdan. Sol qozğaltışın ağılşınça türü және қазақша түрі және орыс тілінен жалпылама балдарға түсіндіріп кетеміз де, соның ішіндегі бөлшектерін біз сұрақ жауап арқылы балдарға қоямыз. Көп сөйлемнің сөздің ішінен құрылысына қатысты қозғалтқыштың ішіндегі бір бөлшегін ағылшыншасын орысшаға, орысшасын қазақшаға аудару арқылы. Рахмет. Тыңдағандарыңызға рахмет. Тағы да саламатсыздар, құрметті әріптестер. Жаңа Мұрат ағай, сіздің сұрағыңыз енді семинар практикум деп өткізу керек дегенде, біз семинар есебінде өткіздік, практика қазір балдар жоқ бір жағынан.
Бир жагынан интернеттин жанагы сал нашарлауына байланыштуу шеберханага жеткизүү сал кыйындоо болду да бир жагынан бизде онлайн. Энди интернет жаңадан орнотабыз, жанагы содон кийин барып жанагы келеси нелерди өткүзүүгө тырсабыз эми. Бирок балдар менен да жумуш тийин десек, азыр балдар да энди биринчи курс гана бар бизде. Олар энди али мектеп программасы менен окуп атыр, бир экинчи, үчүнчү курстун бар онлайн форматта го. Содан кийин бизге энди балдарды да акелип өткүзүүбүздө тагы болмады да. Содан кийин энди осы семинарды осы Нурлан агай. Энди оны жагы энди семинар акыр практикум болгондон кийин кажет аны барлыгыңызда телефон бар, видеосу бар. Ана жерде практически иштегендериңизди бир 5 мүнөт, 5 мүнөт кылып хотя макул 5 мүнөт болмай ак койсун, 3 мүнөт кылып түшүрүп, мына мындай, мына мындай бүтүп көрсөтөмүз, бүтүп өтөмүз деп мына өздериңиздин тажрибелериңизди, шеберлик, мына әдістемелік шеберлиги, кәсіби тақырыпты қарасаңыздар қандай екен. Оған ешқандай сәйкес келіп тұрған жоқ қой. Шеберліктеріңізді ана жерде басқа жақтан камера іздеудің де қажеті жоқ. Телефонмен ақ түсіріп, әдемілеп түсіріп, бір 5 минут қылып көрсетуге болатын еді ғой. Мына прям жаға прямой трансляция жасамай видеоға түсіріп алғаннан кейін мына жерден жаға көрсетуге болар. Неге? Көрсетуге болатын еді ғой. Я енді айтпайсыздар енді ендігіде тағы да семинарлар болған кезде сөйтіп өткіземіз енді. Мұрат ағай. Енді бұл жерде жаңағы түсіндірме жұмыс. Бір жақсы материал көреміз деп. Мысалы үшін қатысушыларға мысалы бұл солардан ұялып отырмын. Негізі сол қатысушылар бір нәрсені көреміз бе деп қатысып отырған шығар. Енді шынын айтқанда сіздердің дайындықтарыңыз сәл өтті ме өтті болып тұр ғой. Құрметті әріптестер, ойларыңыз, пікірлеріңіз болатын болса ортаға салыңыздар. Әріптестер, ағайлар. Бағана 11-ші колледждікі де болды, бірақ олардікі мүлдем енді дайындық өте нашар болды. Саламатсыздар, құрметті әріптестер. Талғат ағай, айта беріңіз. Саламатсыздар. Құрметті әріптестер. Бұл Түркілат аграрлық және саясат колледжінде өндіріс оқытушы Талғат деген ағай болам. Саламатсыздар. Так, Нұрлан. Оу, айта беріңіз. Пандемия кезінде қалай дайындап, балдарды қалай дайындап жатырсың? Иә, мына жарысқа, облыстық жарысқа қандай дайындықтар жұмыстарын жүргізіп жатырсыңдар? Балдарына қалай анимация етіп жатырсың? Сол жағын айтып жіберсеңдер. Біздің бәрі оқытқанымыз, анамынауымыз көрінетін жер сол жарыс. Енді біз жарысатын балаларды шақырып, соған қандай дайындық жұмыстарын жүргізіп жарысатын балаларды шақырып, жаңағы шеберімізде олд скилс талаптарына сай жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Енді шақырып алып балаларды біртіндеп әр мамандық бойынша бізде 5 құзыреттілік бойынша қатысамыз ғой. Соған әр мысал әр мамандық өзінің шеберханасына шақырып дайындық жұмыстары қазіргі таңда басталды. Олд скилс. Енді барлығы жаңа маскамен, бірінші бетпердемен келіп, өзі балаларды әр мамандыққа бір бала, екі бала, бір бала қатса, келесі бала бірінші, екінші курстың баласын да шақырамыз, ендігі жылы оны да қатыстырамыз деп, оны да бірге жүріп үйренеді. Сондай дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Шеберханамызда. Техникаларыңызға қандай жаңа оборудованиелер алып жатсыңдар? Бір жарысқа дайындалу үшін де оборудование керек қой. Мысалы былтыр көп көп колледжде неме болды? Дутрамер болған жоқ, микрометр болған жоқ. Сондайлар бар ма сенде? Алдыңдар ма? Ондайларды алдық қой біз. Былтыр да алғанбыз, тағы да микрометрді енді алам. Нутрамер микрометрді алғанбыз, нутрамерді енді аламыз негізі. Әлі ол көп колледжде де былтыр болмағанын білемін оны.
Енді сол жаңағы диагностика аппаратқа әрекет жасап отырық, бірақ енді әлі амат лаунч болмаса бос диагностика. Оны түсіндірме жұмыстарын жаңағы өзіміз барып, Шымкент қаласына барып, сол жердегі мамандардан түсіндіріп, соларға апарып, қалай жасалынады, солар арқылы солай дайындықта жүргізіп отыр. Енді өзімізде ол жаңағы лаунч бос диагностика. Нұрман. Нұрман ағай, ол деген болмайды ғой. Сендер уже қанша мастерсіңдер өндірісі оқыша бер. Арнай пән. Арнай пән. Біреу, әр неде 3 мастеріміз ғой. Общий 4-4-еміз ғой. Енді өздеріңді оқу керексіңдер ғой соны. Диагностика мысалы. Өзі баяғыдай новый система, жаңалық емес. Оның біреуін қайта біреу оқып білу керек. Енді өзімізде ол диагностика аппарат болмағаннан кейін қазір келген кезде оны үйренбесек ол қалай өзіміз бар үйренеміз ол? Бар мамандардан. Өзімізде жоқ нәрсемен қалай үйренеміз? Енді болашақ алу. Я оны алдымен бірақ. Мастерлеріміз арнай пән оқу керек. Арнай пән мұғалімі қалай екен? Біле ме ол кісі? Қате қосуды біле ме? Енді біз өзіміз былтыр барғанда көрдік қой, өзімізде үйренгеміз арнай пәндер, енді олар да үйренеді ғой. Әлі өздері практика болғаннан кейін біз апарамыз негізі арнай пәнді осы жақтан оқытады ғой. Жаңағы түсіндірме жұмыстар жүргізіледі. Жоқ, Нұрлан, сен қателесесің. Бұл арнайы пәннің міндеті, арнайы пән білу керек соны. Одан кейін бірақ оны шеберлер көрсету керек. Мәке, мен айтпақшы болғаным, жаңағы Талғат ағайда біраз мәселені айтып өтті ғой. Негізгі әзірге... Тақырыптардың барлығы мен ойлайым, мынау келешекте мына келе жатқан осы жылғы 21-ші жылғы болыс кеңесіне дайынгершілік деп ойлаймын негізінде. Оған дайынгершілік көру үшін бұл осы неге Zoom-да көретін материалдар соған қатысты болсын деп ойлаймын. Яғни сол жаңағы чемпионатта көрсетілетін тақырыпқа сай, яғни бір көліктің қозғалтқышын шашып жинау, немесе беріліс қорабын шашып жинау, жаңа айтып отыр ғой Такеңде, жаңағы қолданылатын нутромер дейміз, гильзаның өлшейтін диаметрін өлшейтін, ал кейін және қолданылатын құрал саймандарымыз көп, оны көп жаңа чемпионатқа барғанда байқағанбыз, көбі түсінбейді, білмейді қалай қолдануды. Сондықтан ол материалмен қалай жұмыс істеп жатыр, жаңағы құрал сайменмен. Соны көрсетсін деген үміттеміз. Солай көрсетіп, жұмыс істеп, сондай шеберлік сабақты өтсе, барлығымызға қызықты, әрі түсінікті болатын еді. Әрі болыс кеңесіне дайындық болатын еді деп ойлаймын. Рахмет. Негізі солай деп бәрімізді солай ойлады ғой. Енді ана жерде ең маса шеберханасындағы техникаларын, аппараттарын бір таныстырып бір былай қолданылады деген пікірлер болатын шығар, осындай ұсыныстар болатын шығар деп ойлап едік. Мынау өкінішке қарай мынау тек қана слайдпен ақ, хотя слайдта да суреттерін көрсетуге болар ма еді мүмкін. Енді құрметті әріптестер, әрқайсыларыңызда да осындай іс шаралар болады ғой, бірақ бұндай дайындық негізі өз дәрежесінде емес. Енді қатысып отырған, көріп отырған әріптестер, колледждер, мынау семинар ма, енді қайсы практикалық па, жоқ теориялық па, сонысына қарай дайындықты соған сәйкестендіріп өткізетін болыңыздар. Бүгінгі екі семинарымызда өз дәрежесінде емес.
Анки осы айтатын ой пікірлеріңіз болатын болса, айтыңыздар ортаға. Мәселені ақылдасып, ұсыныстарыңыз болса, жалпы жағы практика болғаннан кейін жаңа құрылғылармен жұмыс істеуді үйретіп көрсету керек еді бұл жерде. Солай шығар енді, автомобиль шаруашылығы болғандықтан қазір жаңа небір жаңа техникалар бар, жаңа оборудованиелер бар. Солармен таныстыру керек та. Мен кірім болса. Арғы айтағы жалғастыратындарыңыз бар ма? Бұрлан ағай. Бұрлан ағай тағы да сөйлейтіндер бар ма? Бізде енді ұғындай жоқ. Әріптестерден өзінің айтатын пікірлері болса солатындай. Әріптестерге пікірлеріңіз айтатын ұсыныстарыңыз болмаса семинарды аяқтайсыздар, аяқтаймыз ба? Ореке. Сөйтейік онда енді. Рахмет, құрметті әріптестер. Нұрлан, мені естіп тұрсың ба? Нұрлан. Әке, айта беріңіз. Айта беріңіз, айта беріңіз. Мен түрік бастамын ғой. Маған келіп кетші бір программист алып, мен саған программа алып берейін жа, компьютерді диагностика соның бәрін алып кетесің. Сенің сабаққа керек ол мәселер. Уақытың болса бір келіп кетті түрік басқа. Болды, болды. Программист алып келді. Болды, болды. Алат ағай, өтеміз. Хорошо, давай. Ага. Түрік бастаймын.